сіздің қамасыз кім деп болмайды ғой сізге. Какой-то бір тойдың ашасы шықпай жүрген сияқты жүрсіз кәдімгі сіз. Құрсын тойдың иесі мен сияқтымын мама сіз емес. Ал той құтты болсын. Қараңыздар міне, Самат пен Зарина 30 жылда келді. Дұрыс қой иә? Молодцы. Егер атаға егеміз келіңіздер, егеміз келіңіздер. Екеуіңіз келіңіздер, ә? О, екеуі халыққа қарап тұрыңыздар, міне. Дружок пен дружка 30 жылда келді. Сен мықты саулықта, айтсын өмір жылдарымыз толы болып. Хватит уже. Мама, сіздің, Алмагүл ханым, сіздің прическаңыздың аты қалай аталады білесіз ба? Эльвира бере. Ролтон! Осы күшті кәдімгі мама келмес. Жалпы, сіздерге рахмет. Осындай тойды ұйымдастырып, балаларыңызға той жасап беріп жатқан бақытты болыңыздар. Енді мен жаңа айттым ғой, бөтен емеспін бұл бәлбетке деп. Мен де сіздерге алып келген азын-аулақ сыйлығым бар. Бала шағамның аузынан жүріп сіздерге 30 мың теңге әкеп тұрмын осы кезде. Рахмет сізге, мама. Рахмет. Казахский шоумен. Бүгінгі тойымыздан қарай жалғастырамыз. Той халықтың қазынасы, қазына қазақтың байлығы. Мына соңғы кездері байлығымызға ие болмасақ, өзге ұлт өкілдерімізден тартып алып жатыр. Өздеріңіз білесіздер, мына қымызымызды немістер алды. Киіз үйімізді Венгрия деген ел патенттеп алған. Алтынымызды үндістер алды. Мына мұнайымыз сыра Қытайға кетіп жатыр. Бірақ ол өзге ұлт өкілдері білсін, біздің қазақтан бірақ нәрсені алмайды. Нені? Тойымызды. Неге? Себебі олар біздің қазақ сияқты асқайғанге сала алмайды. Көкпарымызды шаба алмайды. 50 мың еврей, 40 мың Қытай қосылса да Самат пен Заринаның тойындай бола алмайды деп. Той құтты болсын ағайын. Ешқашан ұрыспаңыздар. Бүгіннен бастап ешқашан ұрыспаңыздар. Ұрысқаннан мейіз шықпайды. Егер ұрысқаннан мейіз шығатын болса, да келген қонақтардың барлығы бір-бір мейізбен отырады. Әпіше. Мен бес саусағымды алып келдім. Түсіндіріп өтейін. Заринаға арнайы сыйлық. Бас бармағымнан бастайын. Зарина, бүгіннен бастап Самат екеуіңде өмірлерің мынандай болсын. Сен Саматпен бірге Дубайға болмаса бір магазинге қыдыруға барасың ғой. Сол кезде анаңа берші, анаңа берші деп саусағын ұсынасың сен. Ал мына саусақ білесің, ол сөзде ұят жоқ, кімге көрсету керек екенін. Ал мына саусақ уже екеуінде де бос емес, колечко бар бұда. Ал мына кішкентай ғана саусағың бар ғой, Зарина, сен Самат жұмысқа кетіп қалып, мама папа бір қонаққа келеді ғой, үйде жалғыз өзің қаласың ғой, сол кезде мұрның шұқылып жүр ішің қысқан. Ойлап ойлап, разы ғой, бәрекелді құрметті.